Армысыздар, қадырменді көрермен, эфирде болмыс ток-шоуы. Бұл ойынды ескірген баладан, еңкейген қартқа дейін ойнай береді. Ақыл ойды дамытады, мыйды сергітеді, жалпы пайдасы көп дейді. Бұл көпшілігіміз білетін шахмат ойыны. Бүгін хабарымыз осы танымдық спорт түріне арналады. Қош келіпсіздер. Енді алдымен тақырымызға тұздық болар шағын бейне сюжетіміз бар. Соны көріп алайық, сосын жалғастырамыз. Шахмат ақыл ойдың озықтығын қажет ететін әлемге кең тараған ойындардың бірі. Ежелден қалған аңыздарға сүйенсек, аталмыш ойынды біздің дәуірімізге дейін 1000 жыл бұрын үндістандық математик ойлап тапқан, ал археологиялық жәдігерлер мен ғылыми зерттеулерде біздің дәуірімізге дейінгі 2-3 ғасырда Мысыр, Ирак және Ассирия елдерінде пайда болды делінген. Ғасырлар бойы елге танымал болған шахмат ойынынан алғашқы ресми әлем чемпионаты 1886 жылы өткен. Таңқты чемпиондар дегенде бірінші болып ауызға Стенис, Капабланк, Алехин, Патвини келінеді. Сондай-ақ әлем чемпионы деген атақты ең ұзақ ұстаған Эммануил Ласкер. Ол 26 жыл 337 күн бойы даңқ биігінен түспеген. Ал қазақ жеріне шахмат шамамен 11-12 ғасырларда келген. 1993 жылы өткен еліміздегі тұңғыш ретті шахматшылардың жарысында белгілі қоғам қайраткері Мендешев чемпион атанған болатын. Бүгінде оның ізін басқан жастар да бар. Атап айтар болсақ, 17 жастағы отандасымыз Жансая Әбдімәлік қыздар арасында 4 дүркін әлем чемпионы. Тамаша, бүгін енді жалпы осы шахмат ойнайтын, шахматқа жақын адамдар шақырып отырмыз. Бұл салада жетістіктеріміз де бар, кем түсіп жатқан жерлеріміз де бар. Енді ортамызда Исағали атамыз отыр. Осы күнге дейін қолы қалт етсе қарсыласыз деп шахмат ойнауға әуес екен. Солай ғой? Солай. Қанша жасыңыздан бастап ойнап жүрсіз? Мен енді 63 жылдан бері армияда жүргеннен ойнадым, содан бері әлі ойнаймын. 63 жылдан бері. Енді қазіргі негізі қарсыластарыңыз кім? Кімдермен ойнап жүрсіз? Осы жігіттерім ойнап жүрмін. Жігіттерім бар, ойнап отырғым. Мына артта отырған екінші алым бар, Ерназарым бар. Мына кісі. Мен ойнаймыз. Көршілерім бар ойнайтын. Онан немерелерімді мен бүткіл көшенің балалары келіп ойнайды біздің ненің астында. Навес бар еді, соның астында білярдта тұр, теністе тұр, шахматта тұр. Аулада ойнайсыздар? Аулада. Жабық, жел соқпайды, жаңбыр жаумайды. Енді бұйырса күн жылып келе жатыр, енді жиі ойнайтын шығар. Жиі ойнаймыз, жиі ойнаймыз. Қазір кететін осы. Енді бұл ойын сіз үшін несімен қызық? Енді балалардың өзіне әуес етіп тұрсызды. Балалардың жастарды шақырып, немерелерім бар ойнайтын. Сол балаларға бүткіл көшенің балалары келіп еліктеп келеді. Үш жерден шахмат қойған, сол шахмат ойнайды балалар. Енді далада ойнағаннан жаңағы айтып отырған ой өрістің десі деп. Ой өрісті дамиды балалардың, кішкентай жас балалардың. Ана Жансаяның ойнағаннан кімді айтты ғой мойындап. Любой бір қиын ситуациядан шығып кетеді деп Жансаяны. Енді ол мықтылығы ғой, мықты болмаса олай жасайма мысалы, жаңындай адамдармен таласып ойнау деген. Енді мынау ойын болғаннан бұның бір қызықтығы, жаңағы қызығы бұл жаңа жеңу, иә? Енді өмірде жеңісіңіз көп болды ма, жеңілісіңіз көп болды ма? Енді болғаннан кейін алуан жүгіріп бар, әліне қарай шабады дейді. Енді спорт болғаннан кейін жеңілмейде тұрмайсың, кейде жеңесің, кейде жеңілесің. Оған нетуге болмайды. Жастар мына ойнайды, мына ұлымда кеп ойнайды, анда мында кеп. Жастар емес па? Шалған мат қойып бүтеді кейде. Енді сіз бірақ кәсіби мына шахматшы емессіз ғой, әуесқой деп саналасыздар ма? Иә, әуесқой болып саналамыз. Енді сіздер сол бірге жігіттермен ойнап жүріп үйрендіңіздер, иә? Одан кейін бір кәсіби түрде дамытып көрдіңіздер ме? Мысалы, оның бір арнайы жаңа кітаптары бар дейді, кәдімгі методикасы бар. Кітап болып еді, менде 6-7 кітап бар, мен содан көшіп қонып жүргенде айырылдым. Сонда қазір магазиндерден іздеп таппаймын ондай кітаптарды. Кітаптар бар еді менде. Ардагерлер үйі бар, жастар ардагерлер үйлерінде барып ойнаймыз анда мында. Яғни біздің қаламызда шахмат ойнайтын жастар да үлкендер де көп. Көп. Жиі жиналып тұрасыздар, иә? Иә. Түсінікті. Жаңағы бір жігіт отыр, мына жігітіміз отыр, мына жастар спорт сарайға
қарамағасы не де жаңадан не ашылды деп. Оғанда қуанып жатырмыз, не етін болса, ара тұра барып, жастармен білгенімізді айтып, барып қатысамыз, бұйырса. Ол өте дұрыс, себебі сіздерге қарап, на кейінгі жастар өседі ғой. Сіздердің осындай қызығы бос шахмат ойнап жатқандарыңызды көріп, олар да осы ойынға қызығады деген ойдамыз. Аман есен осы ойынды ойнап жүре беріңіздер. Рахмет көп көп. Енді ортамызда жақындаған осы Талдықорғанда ашылған шахмат клубынан ағаларымыз келіп отыр, басшылығынан бапкерлері де келіп отыр екен. Енді мына қазір осы Талдықорғанда жалпы жетісу жерінде шахмат қалай дамып жатыр? Қандай жетістіктеріміз бар енді осы салада жүрсіздер ғой? Иә. Біріншіден 2016 жылдан бастап шахмат ойыны қолға алына бастады. Содан бастап бір емес бірнеше балалар дайындай бастады. Өзіміздің жаңа қазіргі директорымыз Мұрат Сатыбалдыұлы келіп осы шахматты жаңағы заңды түрде осының бәрін қолға алды ол кісі. Содан жаңағы енді мені сосын артымда отырған Мұбашар ағам Мұқатаевичті сол кісіні тағы Алла Валерина деген бар Крюкова осы үш адам қазір жаттықтырушы болып жұмыс істеп жатырмыз. Енді кітап жағынан да бәрі мол көрсеткіштер балалар осы 2016 жылдан бастап дайындалған балалар қазір республикаға да шықты. Жақсы-жақсы көрсеткіштер алды бірінші разрядқа келді, арты екінші разрядта. А мына отырған балалар бұлар 2017-ден қабылданды. Бірақ араларында уже 2 мен 3-ке келе жатқан балалар бар. Яғни жетістіктеріміз бар. Бар. Бір емес. Мақсатын айтатын жетістіктеріміз бар, иә? Аха, 10-нан астам балалар қазір өте жақсы. Оның 4 жас пен 6 жас аралығында Қазақстан Республикасының чемпионы отыр біздің. Намазбаев Асанбек деген бала. Мына 4 жасынан бастап дайындалған. Өзіміздің Мұрат Сәкенович деген жаңа осы тренеріміз жеке дайындады бұл баланы. Қазір Қазақстан Республикасының чемпионы болды. Бәрекелді. Оның қасында жаңағы Жарылқасын Спартак деген бірнеше турнирлерде Астанада да, Алматыда да қазір толық бірінші разрядта ойнайды. Біздің өзімізге уже қиын болып жатыр ол балалармен ойнауды. Бәрекелді. Мойындағандарыңыз дұрыс. Енді Исағали аға, енді өзіңіздің мына немерелеріңіз, балаларыңыз біле ме, үйретіп жүрсіз бе оларға? Балаларым ойнайды, немерелерім ойнайды. Біреуі 5-ші класта, біреуі 3-ші класта, мына Шоқан Уғалихан мектебінде оқып жүр, жақсы ойнайды. Кейде мазаңызды алып жүре ме, жаңағы ойнайық деп айтады? Ойнайық деп айтады. Әкесімен ойнайды, менімен ойнайды, атасымен ойнайды, әкесімен ойнайды. Енді мына сіздердің іздеріңізді басып келе жатқан мына жастарды көріп қуанып отырмыз. Соның ішінде тек қана ұл балалар ғана емес, қыз балалар да бар екен. Ортамызда міне Нури Камал қарындасымыз отыр. Жетістіктері де бар екен. Қатысқанына бірнеше жыл болыпты. Алдымен осы қарындасымыз жайлы бейнесюжетті көріп алайық, сосын жақынырақ танысамыз. Баланы дұрыстап тәрбиелеп бағыт берсе, бағындырмайтын биігі, жетпейтін жетістігі болмайды. Бастысы икемімен қызығушылығын анықтау керек. Ұрпағының білімді әрі ақылды болып, өсуін көздеген Гауһар әже немересін шахматқа берген. 8 жастағы Нури Камалдың асығы алшысынан түсіп, бүгінде бірқатар жеңістерге жетіп үлгерді. 2 жылдан бері әртүрлі үйірмелерге барып жүрген ол, соңғы 4 айдан бері ғана тұрақты бір бапкерден тәлім алып келеді. Оған себеп облысымызда тұңғыш рет шахмат және үстел ойындары мектебінің ашылуы. 500-ден астам шәкірттің тең жартысы осы шахмат ойынын меңгеріп жатыр. Нури Камал болашақта өзін аталмыш ойынның үздіктері қатарынан көргісі келеді. Нури Камал апасымен бірге біздің студиямызға келіп отыр. Тамаша, сіз апарған екенсіз ғой? Мен апардым, иә. Неліктен? Енді ой өрісі дамысын деген оймен шахмат сәттілікте бар деп естіп, хабарлама алдық. Сосын кейін алып бардым, Сәкен Мұратыштың несіне кірдік школына. Сонымен бірде барып, бірде бармай жүріп, мұны жастардан ашылғаннан кейін, мұны 6 айдай болды, толық барып жүр. Енді жаңағы Астанаға да жарысқа барып келді, Қызылордаға барып келді жарысқа, чемпионатқа барып келді, Қазақстан чемпионатына. Енді бұлай жетістіктері бар. Үйде жалпы бар ма еді? Ойнайтын балаларыңыз ойнаушы ма еді? Жоқ, үйде ойнайтын адам жоқ.
Керісінше, папасы мен мамасы осы Нұрека Малдан үйреніп, қазір осы мен ойнайды үйде, бос уақыттарында. Тамаша, Нұрека Мал, енді шахматқа қазір қызығып жүргенсің, жалпы несімен қызықсаған бұл ойын? Бұл ойында мен өзімді сынаймын, өзім басқалармен ойнаймын, үйренемін. Және басқадан көрген ойындарымды өзімде ойнап көремін. Тамаша. Бәрекелді. Жеңістерің көп болсын. Енді бір-екі жылдай болыпты, қатысқаныңа. Басында қиын болды ма? Иә, басында қиын болды. Қазір, мысалы, өзіңмен бірге қатысып жүрген жігіттер бар, қыздар бар. Мықты қарсыластарың кім сенің? Богдан, Таунер Али и Спартак. Ал мына енді облыстық және республикалық байқауларға да қатысқан екенсің. Ол жақта қалай болды? Ол жақта кішкене оңай болды. Қиындықсыз жеңіп кеттің, ә? Тамаша. Бәрекелді. Енді Нұрека Малдың сабақ үлгерімі қалай? Өте жақсы. Мына шахматқа қатысқалы бері кішкене бір өзгерістерді байқадыңыз ба дегендей ғой? Өзгерістер байқалғанда талпынысы өте жоғары деп айтуға болады. Класының алды, беске оқиды. Жан жағындағы адамдарды, балаларды шахматқа үйреткісі келеді. Үйдегі сіңілілеріне шахмат ойнаймыз деп, соларға кішкене шахмат ойнату үйретеді. Және де жаңағы оймен есептеуге де қатысады. Одан да бірінші орындар алып жатыр. Енді жақсы талпынысы жалпы. Шахматқа барғалы деңгейі жоғарылай бастады деп ойлаймыз. Нұрека Мал, өзің қандай пәндерді сүйіп оқисың? Математика. Математикаға жақын болады, шахмат ойнайтын көбіне. Бәрекелді, жеңістерің көп болсын. Алдағы уақытта тағы да осы студиямызға шақырайық. Мына қасында бірге қатысып жүрген жігіттер бар. Біздің Жетісу жерінің, жалпы Қазақстанның атын шығара беріңдер. Бәрекелді. Аға, мына енді немереңіздей болады ғой, шахмат ойнап көруге қалайсыз? Шахмат ойнаса, жас балалар ойнайды, ойнасын. Өзіңіз ойнамайсыз ба қазір? Біз хабарымызға жалғастыра берейік, мүмкін арасында бір үйрететініңіз болатын шығар, үйретіп қоясыз. Балам жегеді ол, жаңағы неге қатысқаны, ойнасын, ойнаса. Ойнайсыз ба? Ойнайық. Жақсы, екеуіңізге де сәттілік тілейміз. Бәрекелді, қошемет деп қояйық. Сіздер мұқият қарап отыра беріңіздер. Енді бұл жерде осы Гауһар апайымыз сияқты ата-аналарды келіп отыр ғой, деймі? Осы шахмат клубына қатысып жүрген балалардың ата-аналары бар ма? Бұл хабарларыңыз өте жақсы болды, орынды болды, уақытында болды. Өйткені бізді шахмат өте қажет. Неге дейсіз ғой? Өйткені мына жалпы кез келген мемлекет өздерінің өнерімен және ақыл ойымен елге танылады. Сонда өнер бізде жеткілікті, өзіңіз білесіз. Қазақта өнер басы артылып жатады. Ал енді шахматқа кейін кездер жақсы үміт берді. Біз кезінде телевизорға керемет қарайтынбыз, теледидарға. Қарпықтың ойнаған, қашпақтың ойнаған, черно-белый телевизор, қасына отырып алып шайымызды ішпей әншейін. Солар өзі бізден Қазақстаннан дейміз. Әлемдік чемпионатқа қатысқанда керемет жанкүйер болатынбыз. Біз үшін солар жұлдыз болған сол кезде қазір. Керемет. Енді мен әлде мысалы бізде шет жағасын көріп қалдық. Өскендіктен Россиям чемпион өсіп жатса, грузиялықтар мықты болса, қазір дейді, бізден Грузия мықты екен, Россия мықты екен, Украина мықты екен. Енді біз кішкене кешеуілдеп қалдық, ал біз солардың қатарына жетіп асуымыз керек. Өйткені қазақ ежелден ақылды халық. Өйткені біз тез қабылдаймыз. Ал енді менің Спартагым кезінде бұралар Қытайдың Хайнань дегенде жерінде тұрып келді, тілі бірінші қытайша шықты. Сонымен барып орша шықты. Сөйтіп, не қазақша, не орша олмай, қиналып қазір сөйлеп айталмай отыр. Ал дегенменен әкесі Саят. Біздің ғана әкесі сіз сияқты тележурналист болатын, Алматыда теледидарист деген, сонда 5 жасында баласын шахматқа үйретті. Сонымен советский спорт деген газет болды, советский спортқа бұл жүгіріп бар, бірінші советский спортты алып келді, сонымен шахмат ойнайтын. Шахматпен қоса енді қазақ тілінде үйретіңіздер енді? Үйретеміз міндетті түрде. Бәрекелді, енді мынау бұндай жаста балалар көбірек қимылдау керек, е? Солай, ал енді мынау шахмат ойнаған кезде бір табжылмай отырады.
мынау омыртқасына басқа жерде зиянды ойламайсыздар ма? Біріншіден қазіргі маған ұнайтыны, қазіргі ата-аналардың балаларына қатты мән беретіндігі. Ақшасын да салады, барын да салады, жанын да салады. Мен сондай заманға тап болдық. Кеше ғана Амандыққа басылды есеп берді. Қандай тамаша біздің алдымызда болашағымыз жақсы. Қандай әдемі сарай салып берді. Қандай әдемі оның ішінде шахмат үйірмесі бар. Мүмкіндік бар дейсіз ғой, барлық мүмкіндіктер бар. Енді оны енді бәсекелестік деген болу керек. Бәсекелестік деген ол бір мектеппен қалмай, осы бір қалада 4-5 мектеп болу керек. Мінекей жігіттер отыр ғой, әркім өздерінің бір мектебін ашып берсе, академия дейді. Бәсекелестік болса, чемпиондар да шығады. Әне бүгін Алматыға барсам, бәленбай бәсекелестік бар екен. Бірін-біріне шақырып, біріне бір керемет бәсекелестік. Ал бізде бәсекелестік жоқ. Бірақ жерде бірақ адам ойнайды. Бірақ енді мына шахмат ойыны аса көп шығынды қажет етпейді деп ойлаймын, иә? Шығынды қажет етпейді. Енді бәленбай жаңа бұның киімі керек емес, тек жаңағы шахмат тақтаң болса болды, сонымен ойнай бересіз, иә? Дегенменен қатты мән беру керек, өйткені мына шетелге, мына келесі елдерге шығу үшін бұларға ақша қаражат керек. Иә, енді ары қарай бару, жолы, тұруы, жүруінің бәрі қып-қызыл ақша, сондықтан қажет емес, оған да қаржы қажет. Әзірше енді қиындық жоқ қой, қолдау бар ғой. Құдайға шүкір бар. Жақсы, бәрекелді, рахмет. Енді азда болса осы шахмат ойынның пайдасы жайлы айта бастадық қой. Біздің шағын сюжетіміз бар, соны көріп алайық. Содан кейін жалғастырамыз. Шахматтың адам миының интеллектуалдық ой өрісін кеңейтуде пайдасы зор. Бүгінде саясаткерлер, философтар мен жазушылар, суретшілер мен музыканттар сынды түрлі сала иелері оған қызығушылық танытып келеді. Ойын барысында мидың екі жақ бөлігі қарқынды жұмыс істеп тұрады. Логикалық және абстрактылы ойдың дамуы да белсенді жүреді. Сол себепті ойыншы кез келген нәрсені ұзақ есте сақтай алады. Мамандардың айтуынша, әсіресе балалар үшін бұл ойынның пайдасы көп. Ерте жастан оған қызығушылық танытқан бала тез жетіледі. Олар эмоцияға тұрақты, ұстамды көшбасшылық қабілетке ие болады. Жеңілістерге төзімен қарап, әр ісін ой елегінен өткізіп жасау қабілеті қалыптасады. Аталмыш ойынның зияны да жоқ емес. Себебі бірнеше сағатқа созылатын ойынның салдарынан адам аз қозғалады. Жүйке жүйесі әлсіз тұлға болса, жеңілісті мойындау қиынға соғатыны тағы бар. Тек пайдасын ғана көремін десеңіз, барлығын өз мөлшерімен жасау керек. Ол үшін ойынмен демалыс уақытын жүйелеп, физикалық жетілдіруге талпынған жөн. Пайдасы жайлы мамандар ары қарай әңгімемізді жалғастырады деп ойлаймын. Жалпы шахматтың пайдасы жөнінде. Сіздер ойнай беріңіздер. Боп қалдыңыздар ма? Боп қалдыңыздар ма? Боп қалдық. Бітті ойдың ойын. Мама жеңді. Бәрекелді. Тез болып кеткен сияқты ғой. Бұндай қарсылас бұған дейін кездеспеген сияқты ғой сізге. Бәрекелді. Иә. Тамаша, тағы да бір қошемет жасайық. Иә. Мүмкін аға, реванш тағы да бір рет ойнап көресіздер. Жоқ, бұл бала жеңді, бұл бала жеңеді. Жеңетін түр бар. Жарайды, рахмет көп көп. Иә, жаңағы пайдасы жөнінде әңгімемізді жалғастырсақ. Шахматтың пайдасы деген жаңа біздің жаңа спорт мектебіміз, міне жаңадан ашылып жатқан мектеп қой. 42 айынан бастап, жаңа міне 5 ай болды жұмыс жасап жатқанымызға. Тікелей жаңағы Алматы облысының әкімінің жаңа спорт басқармасының қолдауымен ашылып жатырмыз. Қазіргі таңда мектебімізде шахматтан 20 топ, сонымен қатар және шахмат және үстел ойындары бар, 9 балақ, дойбы топтары бар. Шахматтан 20 топ, 244 баламыз бар. Шахматтың енді адам логикасына, ой өрісіне, дамуына үлкен пайдасы көп, және айтып отыр апамызда, математикадан ынтасы жоғарылады деп. Енді барлық балалар шахматпен айналысып жатса, ол нұр үстіне нұр болатын еді. Және біз айтып жатыр ғой, шахмат көп ойнаған бала физикалық жағынан слабый болады деп. Бізде ол да қарастырылған. Жыл бойына бізде 416 сағат өтеді, 52 аптада. 416 сағаттың бізде 100 сағаты физикалық дайындығына, 200 сағат, 100 сағаты тактикалық дайындығына, және 6 сағат дейді неге. Теорияға арналған. Жалпы шахмат мектебі шахматты жан-жақты дамытуға біз үлесімізді қосамыз деп ойлаймыз облысымызда. Бәрекелді. Енді мына сіздерде істеп жүрген мамандар, иә, жаңа бапкерлер. Бұл кісілер енді бұл клуб ашылғанға дейін не істеп жүрген екен? Бізде бұл кісі бапкерлер әртүрлі саланың мамандары. Жалпы бұл бізде айтамыз ғой, дене шынықтыру саласының бапкер ретінде бұл кісілердің кейбір кісілердің мамандықтары жоқ. Мысалы мына Қуаныш мырза
бұрын темір жол саласында басқа мүлде басқа салада жұмыс істеген, қазір енді переквалификация дейді. Жетісу мемлекеттік университетін дене тәрбиесі факультетін тапсырып, мамандығын қайта даярлау мамандығын алып жатыр. Бұйыртса биылғы жылы. Енді ол диплом, иә? Ал енді нақтында шахмат бойынша кәсіби мамандар бар ма? Оны бізде кәсіби білім беретін жер бар ма жалпы? Шахмат бойынша біздің неде қаламызда кәсіби маман ретінде жаңағы Мубашир Мұқатаевич, Алла Валерьевна деген кісілер, Мұрат Сатыбалдинович, біз енді ол кісілер кәсіби мамандар шын мәнінде. Спорт шеберлері. Біреуі жаңағы заслуженный мастер спорта дейміз ғой. Мұрат Сатыбалдинович, жаңағы Алла Валерьевна да спорт шебері. Қуаныш Мұрта міне спорт шеберінің үміткер. Жалпы кәсіби маман деген кәсіби мамандар шын мәнінде шахматты жақсы ойнайтын мамандар бізде аз, көп емес. Енді сіздердің осы шахмат клубына, мысалы жастар барғысы келеді, спорт мектебіне, балалар барғысы келеді. Ақылы ма? Жоқ, бізде бәрі тегін. Тегін түрде 7 жастан бастап қабылдаймыз мектебімізге. Жаңағы бапкерге келеді, бапкердің мәлімдемесі ата-анасының өтініші бойынша тегін түрде осы сабақтан тыс уақытта келіп дайындалуына болады. Енді ол бір іріктеу жүргізесіздер ме, әлде бірден ойнайым қатысам деген адамдарды ала бересіздер ме? Біз о жағынан шахматты жақсы көріп, ойнайым деген баланы ешқашан есік жаппаймыз оған. Бәрін есік ашық, әрине. Енді кейбір балалардың жаңағы сразу кеп алып кетемайтын кездері болады, қиналып қалады. Со жағынан айтамыз, әлі жассың, кішкентайсың, бәрі алдыда жаңағы, тек қана жаңағы қаттар, орысша айтқанда депрессия дейді ғой, қазір балаларда сондай нәрсе көп қой. Соған салынып кетпе, жеңілсең уайымдама, жеңсең мақтанба, со жағынан. Мынау қазір мына ұялы телефон, мына планшеттің заманы ғой, сәл де болса содан кішкене бетін басқа бір пайдалы дүниеге бұратын дүние деп ойлаймын осы шахматты. Кішкене басқа дүниемен уақытсын дұрыс, пайдалы дүниемен кішкене өткізетінде, иә? Планшетте де, бірақ ұялы телефонда да бар ғой бұл шахматтар. Балалардың көбі сонымен де ойнап жатады. Былай қарасаңыз, бір жаттықтырушыны ауыстыра алады ол ойындар, иә? Ол енді ауыстыруын ауыстыра алады. Ойнап көріп, артқа қайтып, өзінің қателігін жаңағы, иә, бірақ сол ауыстыру қабілетіне дейін жету керек. Ол қабілетті олар жаңағы бізден жаттықтырушыдан алады. Кейінде жаңағы бірінші разрядта ойнайтын балалар сияқты, жаңағы кандидат мастер спорта да ойнайтын сияқты, жаңағы дәрежеге жеткенде уже интернет арнайы жаңағы қосымшалар бар, жүктеп алып ойнай берген өздері жаңағы талдай алады сол жерде отырып жекеше. Мамандар енді шахматтың жаңағы кәсіби тұрғыда пайдасы туралы айтып жатыр ғой. Мен өз басымнан өткізген бір пайдалар туралы айтып өтсем, оқушыларға да қызық болатын шығар. Кезінде біз 3-4 сынып оқып жүрген кезде әкем марқұм шахматқа баулыған болатын. Содан қызығып алып кеттікті. Кейін студент жылдарда осы Алматы қаласында Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінде оқыдық. Сонда Атакент деген ана көрме павильоны бар. Соның алдында бір ата отыратын. Ұлты қазақ емес. Мүмкін татар, мүмкін ұйғыр. Сол кісі ақшаға шахмат ойнап отырады. Енді аш құрсақ студенттерде қайбір ақша болсын, бір стипендия тиген күні бір 200-500 теңге қалтаға салып, ана атамен барып ойнап көрдім. 200 теңгеге ойнап көрдім, атамның шамасын байқап қалғандай болдым. 200 теңгеден беріп қойдым. Содан сөйтіп-сөйтіп ана атаны бір 2000 теңгеге отып кеттім. Мысалы студент үшін ол кезде біздің стипендиямыз 2500 теңге, 2000 теңге пайда болды. Бір пайдасы дейік. Екінші бір пайдасы біздің Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінде Кәкен Хамзин деген ағамыз бар. Мықты жазушы, мықты публицист. Ол кісі бос уақытында шахмат ойнайды. Сол кісімен университет сабақтан тыс уақыттарда шахмат ойнап жүрген. Енді студент болғаннан кейін кейбір сабақтарға жөнді қатысамай қаламыз, сөйтеміз-бүйтеміз. 90-ның соңында жаңағы зачет алу керек. Бір мұғалім қасарысып зачет қоймайды. Одан файеде қиналып жүрмін. Әгі профессор ағамыз өтіп баратып, әй, Данияр, жүр шахмат ойнайық дейді. Аға осындай-осындай зачеттан қиналып тұрмысым. Әй, жүр ойнап көрейік, егер мен отсаң, саған мен алып берейін зачеттен. Содан ана кісімен барып, барымды салып шахмат ойнап, мүмкін өтірік жеңілді, мүмкін шын жеңілді. Ол кісі жеңілгенін айтты да, бірден ана мұғалімге хабарласып, мына бала деген бұл жақсы бала, бұған зачет қоймасаң, ертең стипендиясынан айырылады деп, менің сөзімді сөйлеп, маған шахматтан зачет алып берген еді.
Мені өз басындан өткен пайдасы. Бәрекел. Дәке, енді біз ара тұра бір ойнап тұратынымыз бар еді. Қазір енді кімдермен ойнап жүрсіз? Мынанда үлкен бір жарыстар болып тұрады екен, қатысып тұрасыз ба? Қазір енді жұмыс уақытысы болғаннан кейін көп жағдайда ойнауға көп мүмкіндік бола бермейді. Бірақ сенбі, жексенбі демалыс күндерін пайдаланып осы Исағали аталармен ойнаймыз. Осы жерде Жетісу мемлекеттік университетінде мұғалімдер бар. Жұмағали Бейсенбекұлы деген бір жас кадр келіп жатқан, сол кісімен ойнап тұрамыз. Одан тыс кей кездер мына Facebook әлеуметтік желісінде өзіміздің парақшамыз бар. Сол Facebook әлеуметтік желісіндегі шахмат ойыны бар. Сол жерде басқа мемлекеттің азаматтарымен ойнап тұрамыз. Жаңағы деңгейлерін өздері анықтап береді, мысалы компьютер. Менде мысалы қазір ол жерде 1600 ба, 1700 ба ұпай бар. Менің шамамдағы адамдарды өз іріктеп, мынамен ойнайсыз ба дегенге келтіріп тұрады. Енді сондай ойындар бар. Сөйтіп ойнап тұрам. Шахмат шын мәнінде өте қызық ойын. Адамды жақсы жаңағы стратегиялық тұрда ойлауға, жылдам шешім қабылдауға, жаңағы өзің қойдың ғой жаңағы сұрақ. Өмірінде жеңістердің көп болуына көп итермелейді. Шын мәнінде. Енді мына шахмат мектебі ашылған екен, ұл қыз деген өсіп келе жатыр. Естуіңіз бар ма, барып көрдіңіз бе дегендей? Жоқ, міне қазір жігіттерден естіп отырмын. Өзім де осы мәселені көтеріп отырмын. Бұйыртса, ұлымды, қызымды ертіп апарам. Үйде оларды ойнатып көрем. Шахматтың әр фигурасының жүрістерін біледі, бірақ жалпы алған кезде жүйелі ойламайды, стратегиясын құра алмайды. Оны былай да айтып түсіндірем, былай да айтып түсіндірем. Негізі маман болмағаннан кейін қиындау істейді. Ал бұндай кәсіби мамандар болса, нұр үстіне нұр, бұйыртса ол қызымызды апарып шахматқа баулаймыз. Тамаша. Сәттілік тілейміз. Енді сіздерге көбінесе қанша жастағы балалар келеді? Де, биылдан бастап 4 жастағы балалар да келіп жатты. 5-тегі балалар да келді. Басы сол 9, 10, 7 жастағы, 6 мен 7 көп. 6-7 жастағы балалар өте көп келді. Мына шахматты жетік меңгеріп алу үшін, алғашқы жаңа жеңістеріне жету үшін, қанша уақыт кетеді? Енді әркімдікі әрқалай бұл жерде. Мысалы, аптасына үш рет баратын шығар? Үш рет барады. Осыған дейін үшеу болды, енді қазір осы келес неден бастап уже төрттен қояқ деп отырмыз. Әрқалай, кейбіреулері жарты жылда жақсы меңгеріп кетеді. Енді ойнап үйрену ол жеңіл ғой, оңай ғой. Мысалы, 3-4 сабақта баланы ойнап үйретуге. Арғарта енді жүргізу, конечно, кішкене. Енді қандай да бір арнай методика бар ма бұны үйретуге? Сіздер қандай методика үйретесіздер? Қандай әдебиет кітаптар бар? Бұның методикасы өте көп. Біріншіден, біз бастапқы жаңағы, жаңадан келген балаларға мына фигура, бірінші мұна дасқаның өзі 64 клетка бар, оның ішінде қанша диагональдар бар, қанша вертикаль бар, қанша жаңа горизонтали, әріптері, жаңа сандары, соның бәрімен таныстырып, сосын жаңа өзінің деңгейіне байланысты жаңада есептер қоямыз. Сол есептермен бұлар, ол есептер көп салалы бөлінеді. Тактика дейді, комбинация дейді, тағысы тағы үлкен жаңағы көрсетік бетті ғой, жаңа Каспаров, Карпов, сондайлардың жаңағы учебный жаңағы партиялары бар, ойындары. Содан жаңағы бір определенный позицияларын алып қоямыз. Енді жаңағы ғаламтұрға кірсек те, мысалы, әлеуметтік желіні айтып жатырмыз, ғаламтұр барлығында орысша. Орысша. Методика қазақша жоқ. Кітаптардың көпшілігі орысша жазылған. Барлығы орысша. Енді не істеу керек? Жалпы ойларыңызда бар ма? Қазір мына облыс әкімшілігі қолдау көрсетіп жатыр ғой, жылда әртүрлі саладағы кітаптарды басып шығарып жатыр. 2-3 жыл бұрын мен қолыма тиген, біздің облыстық тілдерді дамыту басқармасының кітапханасынан алған жас шахматшы энциклопедиясы деген. Бұл енді орысша, қазақша бастауыштан жаңағы ең күрделі бір партияларға дейінгі комбинацияларды жаңағы рет-ретімен жазып келтірген. Негізі егер қазақ тілінде оқулық таппай жүрсеңіздер, осы кітапты алуға кеңес беремін деген. Жас шахматшы энциклопедиясы. Осында бір кітап мен қолыма тиді. Енді студиямызда үлкен ағаларымыз отыр, Жетісу мемлекеттік университетінен келіп отыр. Бұл кісілерді жиі көреміз, осы университетте ойнап жатқандарын
өте бір қызық ойындары тартысты өтеді, солай ғой аға. Осындай хабар ұйымдастырып атқандарыңызға біріншіден сіздерге үлкен алғысымды айтамын. Бұл деген тамаша нәрсе. Шахмат ойыны енді айта берсе оны көп интеллектуалды керемет адамның ойлану процесін дамытатын, жігерлендіретін, әртүрлі өзінің алдына қойған мақсатына жетпей қоймай ойланып, соның сабырлылық, жаңағы парасаттылық сондай қасиеттерді бойына жаңағы тәрбиелейді жастардың. Осы спорт түрін қалай дамытамыз? Не жетпей жатыр бізге? Енді бұған енді не жетпей жатыр? Алдымен акиматтың тарапынан болсын, барлық жағдай жасап, соны жаңа керекті интервал спорт инвентарларын әр мектепке қамтамасыз етіп, сосын жаңағы осындай жастар тәрбиелеуге алдымен сондай бір целый бір школы болу керек. Сондықтан енді тек қана по желанию кім дегендей жаңағы міндетті түрде мектептің өзінің бағытында сондай бір физкультура мысалы барлық жерде бар ғой, денсаулық сақтау тәрбиесі үшін, а бұл да интеллектуальный ақыл ой парасатын дамыту үшін міндетті түрде деген жаңағы пәндер енгізілуге болады. Шахматты осындай жаста бастаған кезде нені қаперде ұстау керек? Бұл шахмат ойыны дегенің өзі адамды тез ойлауға қабілетті жасайды ғой. Енді білімге де жақсы қабілетті болады адамдар. Енді біз мына жаңағы профессорымыз бен екеміз соғысып жатамыз ойнап жаңағы әлге. Не сабақ арасында уақытымыз болса не ойнап жатамыз. Ол неге? Жақсы көреміз. Біз ол жасымыз үлкен болса да. Жастарға айтатыным сол. Бұлар да сендер де бір уақыт жаңағы көңілдеріңді бөліп, анау ақыл ойларыңды тез қабылдап сондай не болады. Қазақтар шынында жаңа айтып жатыр ғой. Қазақтар вообще біз өзі тез бейімделетін адамдарымыз. Сондықтан ертең біздің мына жастарымыздан чемпиондар шығып жатса, құба құп дейміз. Тамаша. Рахмет шақырғандарыңызға. Енді мынау өткен жылдар бір естідік. Бибісара деген біздің осы қазақстандық қарындасымыз. Кәдімгідей бір жетістіктері болды әлемдік дәрежеде. Бірақ кейін Ресейге кетіп қалды ау деймін. Ал енді жансая қарындасымыз жаңағы өзінің спорт мектебін ашып жатыр. Неге бұндай жағдай болып жатыр? Қалай ойлайсыздар? Дәке, сіз не ойлайсыз? Бибісара, мысалы жаңағы шахмат федерациясына қолдау болмады, үлкен жарыстарға бара алмаймыз деген бір себептерін айтып, қазір Ресейде, Ресейдің атынан үлкен жарыстарға қатысып жүр. Енді бұның астарынан бір саяси астар іздеудің түкте қажеті жоқ шығар. Дей тұрғанмен спортшылардың алдында, бір белгілі жетістікке жеткен спортшылардың алдында таңдау болады. Талай боксшы ағаларымыздан, талай балуан ағаларымыздан естігеміз оны. Олимпиадада жарқылдап жасындай өнер көрсеткен ағаларымызға кейіннен бөгде бір мемлекеттің адамдары келіп ұсыныс жасайды екен. Сен біздің атымыздан келесі олимпиадаға қатыссаң, біз саған осындай жағдайлар жасаймыз деп. Енді жаңағы қарындасымыздың таңдауы мүмкін солай бұда болған шығар. Мүмкін материалдық жағдайды көздеп кеткен шығар. Ал дей тұрғанмен елдің атын шығарамын деп жаңағы өзінің отан сүйгіштігін көрсететін адамдар осында қалуы керек. Сыртқа кетіп жатқан әрине өкінішті. Мүмкін шын мәнінде мемлекет тарапынан оларға жағдай қарастырылмай отқан шығар. Егер осы мәселелерді қаперде ұстаса, енді жансая қарындасымыздың да бұл жетістігі өзіндік бір жолы, өзінің мектебін ашып жатқан. Әрине, ол жерде тек қана коммерциялық мақсатты көздеп отырған жоқ. Қазақтың балаларын осы зияткерлік ойынға баулысам деген түкке сол еліме, отаныма қызмет етсем деген арманы жатыр. Ол үшін жансаяны қолдаймыз жан жақты. Ал жаңағындай мықты-мықты өнер көрсетіп жүрген, мықты-мықты спортта жетістікке жетіп жүргендерді мемлекет тарапынан қолдау, ол қазіргі мемлекеттің, биліктің ол парызы. Енді мен мектепте оқып жүрген кезде мен де шахмат ойнадым, қатыстым. Сол кезде біз ауыл мектебінен барып жаңағы ауданға қатысып, қателеспесем, екі ретте біз аудан чемпионы болдық. Ол кезде командада үш жігіт, бір қыз ойнайды.
Бірақ бізді неге екен облысқа жіберген жоқ. Бірінші орын алдық, сонда да айтты, қаланың мектептері барады облысқа. Сендер бармайсындар деді. Бізден сол, ол кезде бір жұлқынып тұрғамыз жоқ, сол қалпымызбен кетіп қалдық ауылға. Неге сондай жағдай болған білмеймін, одан бері біраз жыл өтіп кетті ғой. Жалпы сіздерге қоятын сұрағым, ауылдағы мектептермен байланыстарыңыз бар ма? Алдағы уақытта мүмкін солармен бір тікелей жұмыс жасайсыздар, мүмкін жаңағы сыртқа барасыздар дегендей солармен бірге. Жаңа мен айтып кеттім ғой, бізде жаңа аудан-аудандардан, ауылдардан филиалдарымыз ашып жатырмыз. Бізде міне қазір Қаратал ауданында, жаңа Панфилов ауданында, Ақсу ауданында, Сарқан ауданында, Алакөл ауданында жаңа бір-бір не сағаттарымызды бөліп, бір-бір үйірмелерін ашып жатырмыз, осы шахмат үйірмелерін өзіміздің мектебіміздің атынан. Яғни облыстық мектеп болғаннан кейін бізде қазір 10 аудан, Талдықорған қаласымен қосқанда 11. 10 аудан, Текелімен Талдықорған қосса 12. 10 аудан, 2 қаланы қамтып отырмыз. Жалпы ауылдың аудандарының мектептеріне де мән беріп жатырмыз. Ақырындап-ақырындап ауылға шығып жатырмыз дейсіздер ғой. Енді бізде мына шахмат федерациясы бар емес пе? Олармен де жұмыс жасайтын шығарсыздар. Енді ол кісілермен жоспарларымыз енді сол кісілердің жоспарына сәйкес жүреді ғой біздің. Жаңағы жарыстарымыз бар, жаңағы нелеріміз бар, турнирларымыз бар деген сияқты. Сол кісілермен бірлесе жарыстар өткізіп тұрамыз, турнирлар өткізіп тұрамыз. Алла қаласа алда болашақта. Ал жаңағы чемпионатқа, турнирларға, басқа қалаға, басқа мемлекетке бару керек кезінде жаңағы жол сапар шығындарын ата-аналар көтере ме, жоқ мектеп болмаса федерация тарапынан қарала ма? Жоқ, мектептің есебінен барлық шығындар жаңағы аудандық жаңағы официальный жарыстар дейміз ғой. Жаңа Қазақстан Республикасының чемпионаты, облыстық чемпионат барлығына мектептің есебінен оқушылар барып отыр. Түсінікті, рахмет. Осы ойынға қатысып қызығушылық танытып жатыр бала. Сол енді алдағы уақытта кәсіби деңгейге көтерілеміз деп ойлаймын. Енді шахмат тақтасын боксер өздері бере ме екен, жоқ сатып алдыңыздар ма? Жоқ. Білмедім ол жағын, әлі ол жағын аса мән берген жоқпыз. Сол жерге барып ойнап жүрсіздер, дайын дүниемен, иә? Енді мүмкін сатып алу да керек шығар, иә? Үйде сіздер білесіздер ме шахматты? Сатып алғансақ, онда ойнаймыз. Үйде сіздер... Жоқ, біз шахматты ойнамаймыз үй ішімізбен. Енді ұлыңыз барып жүргеннен кейін сіздер де біраз қызығушылық танытып жатқан шығарсыздар, үйрену керек. Болашақта енді үйреніп жататын шығармыз. Енді бұл мына тұрақты түрде ойнап тұру керек қой жаңағы. Сондықтан сіздер де үйреніп алыңыздар. Енді школға Лас-Вегасқа барып ойнау керек қой анау. Жаңа айтып жатыр ғой, жаңа инвентар туралы. Бізде ана оқушылар сарайында, жаңа 3-ші қабатында біздің жаңағы неміз бар, филиалымыз. Сонымен қатар Қаратал ауданы, Қаратал шағын ауданында 7-ші үйде біздің тағы бір неміз бар, маманымыз отыр, жаңа Қуанша ағайымыз сол жерде отыр. Бізде бұксілердің бәрінде өздерінде жаңағы қамтылған комплектілермен қамтылған жеткілікті, барлық оқушыға жеткілікті. Жаңағы ата-аналар келеді, балалармен ғана сөз етін обеспечение бізден болады. Тамаша, енді бүгінгі хабарымызға әдейі сіздерді шақырдық. Мынау енді облысымызда осындай облыс орталығында және де аудандарда ашылып жатыр екен. Тегін түрде шахмат ойнаймын деген жастар барып қатыса алады екен. Қандай жақсы мүмкіндік біздің мемлекетіміз, облысымыз жасап отыр. Тіпті мынандай жаңағы инвентардың бәрі де сол жерде бар. Дайын бапкерлер бар, мықты кәсіби мамандар. Енді осыны бір жақ жарнамалағымыз келді. Себебі ақыл ойды дамытатын спорт болғаннан кейін біздің жастарымыздың ақыл ойы ерте дами берсін, осы ойынды үйренсін деп. Бір жақ енді ел жұртпен араласып үйренеді балалар. Қарсыластарын көреді, жеңіп үйренеді, жеңіліп үйренеді. Енді алдағы уақытта жоспарларыңыз қандай? Жалпы бір ауыз мына жастарды шақырсаңыздар спортқа, қалай қатысуға болады, қайда хабарласуға болады, қай жерде орналасқансыздар деген сияқты. Біз Алматы облысы жаңағы шахмат және үстел ойындары деп аталады. Біздің осы спорт мектебіміз қазір біз ана жаңағы айтып жатырмыз ғой, біздің емізге оқушылар сарайының 3-ші этажында Талдықорған қаласында жаңағы сосын Қаратал шағын ауданында, Қаратал ауданында, жаңағы Панфилов ауданында орналасқан бөлімдеріміз бар, бөлімшелеріміз. Сол кезде сол жерлерге келсе есігіміз әрқашан ашық, тегін бапкерлеріміз жұмыс жасайды барлық жерде. Бәрекелді. Ағай, бір ауыз өзіңіз қорытындылап жүрсіз. Шахмат мына Жетісу телеарнасын ылғи жастар ғой. Соған спонсор болып 4-5 шахмат алып бергем. Өзім 4-5 шахмат алып бердім, шахмат ойнасын деп. Настольный теннис алып бергем. Теннис ойнап меттік, мына жастармен ылғи ары бері өтсем, теннис ойнап, шахмат ойнап. Анам мына мектептегі балаларда, әрбір школда 10-ші мектепте менің немерем оқып жүрген мектепте Жұмағали деген біреу бар, кәдімгідей балаларды дайындап нетеді.
Сонда мына балаларды бір мектеппен, екінші мектепке бір-бірімен ойнатып, жаңағындай нетсе, бұлардың несі одан сайын да ой өрісі өсіреді мысалы. Оларды кішкене жаңағы. Сол қолдау керек бұларға. Қолдау берсе, бәрі де. Жақсы. Көп рахмет. Енді қарсыласыңыздың мықтылығын мойындап жатсыз ғой? Мойындап жатырмын, мойындайды. Жастар өседі. Дұрыс. Сәттілік тілейміз, ә, қарындасымызға. Бір-бір ауыз, өздеріңіз қорытындылап қойыңыздар. Нүрикамал? Нүрикамал айтады. Өзің сияқты ұл-қыздарға не айтасың? Шахматқа келіңдер, үйреніңдер, және осы деп жүре, мен сияқты өсіңдер. Жақсы да ке, бір ауыз. Біздің бір жолдастарымыз қалжыңда айтын еді. Шахмат деген бұл өте қауіпті спорт түрі деп. Неге десең, үстелдің үстінде бүйтіп ойланып отырып, ұйықтап кетсең, ана офицерге көзің шығып алуға болады. Көзің ақ кетеді. Негізінде ондай емес, шахматтың пайдасын, жаңа өз басынан өткен бір-екі пайдасын айтып өттім ғой, ондай пайдасын көріп жүргендер көп. Қазіргі кезде мықты-мықты шахматистерге деген сұраныс. Қазір аудандар арасында, мәселен, спартакиадалар бар, өзге де жаңағы коммерциялық турнирлер бар. Мықты-мықты шахматистердің қалтасы да қалыңдап келе жатыр. Сондықтан шахмат ол кез келген жігітке, кез келген қызға қажет өнер. Сондықтан барлықтарың шахмат ойнаңыздар. Болашағы бар дейсіз ғой. Болашағы бар. Бәрекелді. Дәке, бұйырса енді ұлыңызды ма, қызыңызды ма апарасыз ғой деймін? Ұлымды да, қызымды да бұйырса алып келемін. Бәрекелді. Сәттілік. Қандырмен келісіп отырмын. Жақсы, бүгін студиямызға келгендеріңізге көп-көп рахмет. Енді мен өзімде шахмат ойнаймын, бұған қызығам бұл ойынға, сондықтан сіздерді өте жақсы түсінем. Барлық мына экран арқылы көріп отырған отандастарымызды осында керемет бір спортпен айналысуға шақырамыз. Солай ғой аға. Бәрекелді. Ашу дұшпан, ақыл дос, ақылыңа ақыл қос дейді қазақ. Сондықтан шахмат ойнап, ақыл өрісімізді дамытайық. Келесі хабарда жүздескенше, аман сау болыңыздар.